Пхёнчхандағы Ақ Олимпиадада өнер көрсеткен Қазақстан құрамасының соңғы мүшелері елге оралды. Алматыға табан тіреген шорт-трекшілер Олимпиада ойындарында жалпы есепте 6-шы орынға табан тіреді. Оларды спортшылардың туғандары, достары және жанкүйерлері күтіп алды. Пхёнчханда Қазақстанның туын көтеріп шыққан спортшымыз Абзал Әжғалиев жүлделі орыннан көрінуге техникалық сәтсіздік кедергі болды дейді. Айта кетсек, оңтүстік Корея елінде өткен 23-ші қысқы олимпиадада Қазақстан құрамасы 28-ші орыннан көрінді. Спорт болғасын ондай сәтсіздіктер болып тұрады. Енді осы олимпиададан кейін алда көптеген жоспарларымыз бар. Эстафеталық және жеке дарада. Енді осы алда бізде әлем чемпионатымыз бар, Канада елінде. Соған дайындаламыз.